саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Бүгін біз қазақтың ұлттық тәттілерінің бірі жүнтті дайындайтын боламыз. Мен оны ерекше әдіспен дайындағым келіп отыр. Яғни біз қазір шоколадты жүнт дайындаймыз. Менімен бірге болыңыздар. Бізге қажетті талқан және де ерітілген сары май, ұйытылған сүт, яғни сгущенка, және де таразы керек болады. Сары майымызды құйып, үстіне таразы міндетті түрде керек болады. Сондықтан таразы болған дұрыс. Үстіне тәттілігіне қарай 130-140 грамм сгущенка қосасыздар. Мен тәттіні өте қатты жақсы көргендіктен 150 грамм сгущенка қостым. Енді жақсылап араластырамыз. Біркелкі етіп араластырып алыңыздар жақсылап. Маған қолмен араластырған ыңғайлы болып тұр. Мына осындай бір-біріне жабысқан жүнт шығу керек. Міне біздің массамыз дайын болды. Енді қалаған көлемде өздеріңіз жегенге ыңғайлы етіп форма дайындап аласыздар. Мен барлығын біркелкі шарик дайындаймын, құрт сияқты. Осындай түрде болады. Жүнтті мен өзінің формасына келтіріп алдым. Енді қазір шоколадқа батырып бетін әсемдейтін болам. Әсемдік үшін мен кокос ұнтағымен күйдірілген, қуырылған күнжіт алдым. Ал бисмилля. Шоколадымызға батырып, солай батырып аламыз. Мен күнжітқа батырдым. Алдында осындай күнжітпен жегем. Сол маған қатты ұнаған еді. Күнжітпен жасап жатырмын. Сіздер де жасап көріңіздер. Дастарханда өте әдемі, шаймен де күшті кететін тәтті. Әсіресе үлкендерге ұнайды. Шоколадтың өзімен де қойсаңыздар болады. Мен аздап әсемдік үшін кокос ұнтағымен күнжіт алып жасап жатырмын. Міне өте әдемі болып шығады. Бұл әсіресе ауызашар кезінде жасап берсеңіздер, тойымды әрі дәмді десерт болады. Жегенге ыңғайлы қылып әдейі мен кішкентай көлемде жасадым. Майда-майда етіп. Егер ұнамай қалса да, қалып кетпейді ысырап болып. Негізі осылай күнжітпен жасап көріңіздер, әсіресе күйдірілген түрімен жасап көріңіздер. Енді ұнайтынына сөзсіз сенімдімін. Осы бәрін дайындап болғаннан кейін аздап холодильникке 10-15 минутқа қойып қоямыз. Төрт бұрышты қылып жасасаңыздар да болады, жүрек пішінде жасасаңыздар да болады. Әркімнің өзінің ыңғайына, дастарханда әдемі көріну үшін әртүрлі формада жасай берсеңіздер болады. Мен өзіме ыңғайлы әрі жылдам болу үшін осындай домалақ түрін
жасап шықтым. Күн жетпен көп қылып жасап жатырмын. Біреулер бетіне вафельный крошка пайдаланып жатады. Маған ол вафельный крошкадағысы ұнамады, және де арахиспен жасаған түрі де ұнамады. Маған осы кокос ұнтағымен және де осындай күнжітпен жасаған түрі ұнады. Осылай өте ыңғайлы, ешқандай да тез дайын болады. Ешқандай да қолыңызды ұстамайды. Батырып ала бересіз. Өте дәмді десерт. Шоколад түрі көп болып кетті, сондықтан мен аздап батырып аламын. Кокос ұнтағына батырамын. Өте дәмді, ерекше, тәтті. Міне біздің шоколадты ерекше әрі өте дәмді джентіміз дайын болды. Менімен бірге жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліңіздер. Және де ұнаса комментарий қалдырыңыздар. Қоңыраушаны баса кетіңіздер. Сіздердің әрбір қолдауларыңыз мен үшін маңызды. Менімен бірге жеңіл әрі тез дайындалатын өте дәмді ас дайындаңыздар. Сіздермен болған мен Гүлжанар.